Кикучи Канның тұңғыш әңгімесі. Жапон тілінен аударған Шарафат Жылқыбаева. Астық биржасының делдалдар бірлестігінің басшысы Сакурай Гагачи Мырза дәнді дақылдар нарығында белгілі адам. Күріш биржасындағы алып сатардың көбі Есеннің куанасынан шыққан. Биржа иесі де сол салада ерекше амалдарды менгерген куананың тумасы. 15 жасында Токиоға келіп, өз еңбегімен жетілген. Ондаған жылдар бойында үлкен биржа ойыны мен кіші биржа ойынында шарықтау, құлдырауларда дау шайқап, бір тиыны да қалмастан құрдымға кетер сәтте кенеттен мол қаржы олжалатар сынағы көп ағыстардан өтіп, бүгінде өмірдің мамыражай жағалауына жеткен. Білімі газеттегі биржа ойыны туралы фуриганасыз, мақалаларды толық оқуға жетпесе де, табиғаты салмақты, мінезінде ірлік бар. Бүгінде 1 миллиондық дәулет жинаған шағында бірлестік басшысы ретінде астық нарығындағы делдалдар арасында үлкен беделге ие. Бұл кісінің зайыбы Умачи деген әйел, күйеуіне бүкіл өмірін арнаған жан. Кувана ханның самурайының қызы. Әкесімен Токиоға барып, қиындық көріп жүргенде Сакурайға тұрмысқа шыққан. Жігіт 25, қыз 19-да еді. Осыдан 27 жыл бұрын. Умачи-сан алыпсатардың әйеліне ұқсамайды. Оның парасатының арқасында Сакурай Мырзаның отбасы ешбір кәсіпкер әулеттен кем түспейді. Татуда берекелі. Оның үстіне Сакурай Мырза балаларым алыпсатар болса деген таяз ойлы емес. Балалары да тәрбиелі, еңбекқор. Үлкен ұл Йошио жоғары мектептен соң университетке түсті. Бір жылдан соң бітіреді. Одан кейінгі ұл Каудзурау Киота жоғары мектептің жаратылыстану бөлімінде. Үшінші ұл Гисабурау префектуралық мектепке барады. Үлкен қыз былтыр жер сілкінісінен сәл бұрын балық базарындағы Нагахама деген теңіз өнімдері дүкенінің иесіне ұзатылған. Одан кейінгі қыз Атоми қыздар мектебінде оқиды. Үш ұл, үш қыз. Таныстары мен үйіне келген қонақтар бұлардың балаларын сөз қылғанда: «Умачи-сан, жоқ, менің 4 ұлым бар» дейтін төтесінен. «Сонда балаңыздың біреуін басқаға ауыстыруға бердіңіз бе?» дейтін әлгігісі. «Асырауға беру дейсіз бе?» дейтін Умачи-сан таңданысты жүзбен. «Әлде Каудзурау сияқты аймақтық университетте оқи ма?» «Жоқ», дейді Умачи-сан өңі түтігіп. «Болды, бұдан артық сұрама» дегенде жүзбен. Әлгігісі сезімтал болса, сұрақтарын дереу доғарып, біреудің баласының ешкімге бағынбайтын бұзық екендігін, содан түзету мекемесіне өткізгенін айтып, әңгімені өзі түйіндейді. Ал ойсыздау біреу болса, Умачи-санның ғыр соңынан қалмайды. Мұндайда Умачи-санның шындықты айтуына тура келеді. «Бір балам шетінеп кеткен». «Былтырғы жер сілкінісінде ме?» Әлгі кісі баласының неден өлгенін білгісі кеп барады. «Жоқ, одан көп бұрын». «Сонда қанша жасында шетінеді?» 3 жасында. «Сүйікті кенжесінен 4-5 жыл бұрын айырылған екен» деп ойлайды әлгі кісі. «Солай деңіз, сонда Гисабураудан кіші ғой?» «Жоқ, Йошионың ағасы еді». «Йошио деген биыл 22-ге толатын үлкен ұл. Ол үлкен ұлдан бұрын туған болса, 3 жасында шетінесе, 20 жыл бұрын болған ғой». Әлгі кісі осы тұсқа жеткенде басын
бір денеге соғып алғандай күй кеше. Содан соң осы аңғарым бас саналы елдің кенеттен есі ауысқан жоқ па деп күдіктен өт. Әй, 20 жылдан астан уақыт бұрын шетінеген баласын санаққа қосып, ұлым төртеу деуі расында ақылынан адасқандық қой. Бірақ Сакурай отбасын жақсы білмейтін адам ғана бұлай деуі мүмкін. Сакурайдың үйімен жақсы араласатындар ұлы сөзсіз төртеу жалпы 6 баласы бар деп білет. Жұрт, Сакурай мырза қазан айының 11 күні дүкендегі сатушылар мен таныстарын Адзабудағы үйіне шақырып, туған күнін ұлан асыр тойлағанда да Умачи-сан мен үлкен ұл Йошоның арасына бір табақ арнай қойылатынын байқайтын. Мұнда біреу отыратын болар. Әй, әйел мен үлкен ұлдың ортасына жайғасатындай сыйлы адам кім болды екен деп бәрі таң тамаша болатын. Бірақ ақырында ол орын бос қалатын. Алайда әкелінетін тағамдар сол табаққа да салынатын. Бұған таңданған бір қонақ екінші қыз Тошико-саннан болса да сұрап білуге тырысады. «Анау табақ кімдікі? Масахамдікі?» деп тақ ете қалады. Қыздар мектебінің үшінші сыныбында оқитын Тошико. «Маса-сан деген Киотадағы ағаң ба?» «Жоқ, әне, анау». Тошико Таканома тұсында ілініп тұрған суреттің ұсқайды. Ол үлкі өтілген, бейіктігі үш шәкудей кішкене мүсін. Айқын түсірілмеген суреттің ұлғайтылғаны көрініп тұр. Бет әлпеті анық емес. Тұр жалаңаш, қарны қампиған, балпанақтай баланың бейнесі. Үй иесі Сакурайдың туған күнінде оған бір табақтың арнайы қойылуы өз алдына. Маса-сан іні қарындастары үшін кәдімгідей тірігісі. Әй, тірігісі деймсау, тірігісіден де артық. Іні қарындастары мейлінше үлгі тұтатын жан. 20 жылдан бері Маса-сан Сакурай әулетінде тірі адамша өмір сүруде. Сакурай мырза Умачи-санға үйленгенде 10 мың енге жуық ақшасы тұрақты орны болғанмен тұңғышы Маса тарау туғанда жағдайы нашар еді. Риаугаку станциясына жақын Йокамидің тұйық көшесіндегі лашығында биржа қаржысын түгел жоғалтып, биржаға да бара алмай күншілік жұмыспен күнелтуге көшті. 10 йен, 20 йен ақша тапса бірден базарға барып, гафу деген дөрекі алып сатар ойынна қатысады. Бұл кумай деген биржа ойына жатады. Құмар ойынға тең. Газетте осы ойынның қатысушылары тұтқындалғаны туралы мақала жиі жарияланады. Демек, көпшілікке кең таралған емес. Тұрмысы төмен бола тұра, Сакурай мырза саке ішпесе де, аш емесе де биржа ойынынан қалмайды. Умачи-санның алғаш қосылғанда күйеуі сатып әперген бас киім, киім кешегі баяғыдақ гафуға жұмсалып кеткен. Қарашаның суығында жұқа кимономен бүрсеңдеп жүреді. Сондай кезде Маса тарау туылды. Умачи-сан осы тұңғыш ұлды қалай жақсы көрді десеңші. Оның үстіне сүтін ашар боп, туылған соң бір айдан кейін емшегі бүрісіп, екінші айда сүт шықпай қалды. Сүт шықпай қалғанда Умачи-санның қиналысы бұрынғыдан да артты. Жас әке баласы үшін қам жемеді.
Ума чисан болса, түнді де, күндізді, маса тараудан ажырамайды. Ушақтағы отты сөндірмей, түн ортасында оянып, сыйыр сүтін жылтып берет. Сол, сыйыр сүтінің өзін қарызға алат, баласын арқалап, кешкі тамаққа кіріскенде сәби шырқырап жылайды. Мұндайда жас ана қосыла өксейді. Баланың көрпесі де, кимоносы да Ума Чисанның көңіліндегідей болмады. Туған күні жеткенше, қалайда арзан шыттан кимоно пішіп берермін деп ойлаған. Бірақ бұл ниетіне жете алмады. Нәресте алдында айыпты. Өтінем, кешірші. Анаңды жек көрмі? Жуырда туған күніңе дейін. Әке, міндетті түрде жақсы киімдер сатып береді. Осылайша еш нәрседен хабарсыз сәбиді жұбатпақ болады. Әрине, олар балаға ойыншық та сатып бере алмады. Сәбиі көршінің балалары ұстап жүрген ойыншыққа қызыққанда, Ума Чисан өзін өзі іштей кеміріп азаптанды. Бірақ тауқыметті тұрмыста туса да, Маса бала шынымен де сүйкімдеді. Жанары нұр шашып, әрдайым бір нәрсеге таңданғандай көзі бадырайып, мұнтиып отыратын. Ол туған күніне дейін ақ бұлдырлай бастады. Анасы үстел жайып жүргенде арқадағы бала «Ман-ман» деп бұлдырлайды. Жақын жердегі Рияугаку станциясындағы пойыз дыбысына еліктегені тіптен қызық. «Пойыз қайда?» десең, «Шүтсу, шүтсу» дейді. Сілекейін шашырата. Кішкентай болса да таза. Жүргігі тейттей бұлғанса бірден мазасызданып. Түнді ұйықтағанда да бұтына жібермейді. Қыңқылдап білдіреді. «Баламыз өте ақылды». Іш еткісі келгенін осыншалық ерте білдіретін бала жоғау сірі. Ума Чисан тұңғышын Токиодағы нәрестелердің арасындағы ең ақылдысы санады. Жақын жерде Нагаутаның мұғалімі тұратын. Шемисен шертіле бастағанда Маса бала бөлме үшінде ырғаққа қосылып, айналып жүреді. Тейттей қолын көтеріп, саусақтарын ашып жұмат, сосын басын езейді. Баламыз Шемисенге елтіп билеп жатыр. Сакурай мырза осы сәтте ғана биржа ойынын ұмытып, баласының қылығына мәз болды. Сол Маса тарау 3 жасқа толған жылы наурыздың соңында шетінеп кетті. Ауырғанда баланың ас қорытуын ашарлап, тыныс жолдары қабына бастады. 4-5 күн өтсе де айықпады. «Бұл үйдің іші суық қой», деді көрші дәрігер үйдің ішіне көз жүгіртіп. 6 жол, 3 жол көлеміндегі үйдің құрылысы нашар. Шуо Дзимен қабырға саңылауынан алғашқы көктемнің суық желі суық ұйылтып жатқандай азынап тұрады. Шағын ошақтан шығатын оттың қызуы бірден басылып қалады. 3-ші күні өкпе қабынуы көрініс беріп, түнде баланың қызуы 39 градусқа көтеріліп, тыныс алуы қиындады. Жедел жеткен дәрігер жағдаймен танысып, ауруханаға апару керек деп шешті. Дереу ауруханаға жатқызу керек. Бұл үйді жата берсе айығатын адамның ауруы да асқынып кетеді. Дәрігер кеткен соң ерлі зайыптылар ақылдасты. Дәрігердің дәрісіне де төлейтін ақша жоқ. Ауруханаға төленетін пұл тұрмақ. Ақырында Ума Чисан күйеуімен сөзге келіп қалды. Бірақ айтысқан мен бір тиын да табылмасы белгілі. Сакурай мырза келесі күні қалайда ақша табатындығын айтты.
ауру сәбидің жастығының түбінде отырып тұрумен таңдатырды. Келесі күні дәрігер келіп қарағанда, баланың екі өкпесі істен шығыпты. Ақша табылған күнде де орнынан қозғау қауіпті. Сиыр сүтін аузына апарса да шырылдап қарсылық білдіреді. Бұл түні де жағдай өзгермеді. Одан кейінгі күні әлсіреп, хәлі төмендеп кетті. Нәр татудан қалып, селкілдей береді. Түн жарымға дейін тиіттей құйрығына талай ине салынды. Бірақ баланың жағдайы жақсармады. Сағат 4-те көзі көрмей қалды. Анасы жақындап қарап еді. Баланың жанары қозғалыссыз. Тек мазасыздана береді. Бұл мазасыздық қиналыс пен азаптың жалғыз көрсеткіші сияқты. Көзі көрмей қалған бала сәлден соң «Чәчән!» деп шыңғырып жібереді. Анасын шақырғанда осылай дейді. «Не болды? Маса? Не? Не болды?» Ума Чисан баласын бас салды. Әрине, тұңғышының басқа ештеңе деуге шамасы келмеді. Бұл Чәчән анасын ең соңғы шақыруы екен. 20 жылдан асса да сол Чәчән Ума Чисанның көкірегінен кетпеді. Көзі көрмей қалған соң, екі сағаттай қиналған баланың жанары кенет аларып, денесі дір етті де демі бітті. Әппақ боп өңі кеткен кимононы кигізіп, табытқа салғанда, Ума Чисан тұңғышынан жылап тұрып, кешірім сұрады. «Кешіре көр, анаң өлтірді қой, анаң әлсіздігінен өлтірді». Тұңғышын жоқтаған ана күңірені боздады. Кішкентай өлі денеге кигізілген мэрин су, кимонодағы ұсақ балға сұлбасы Ума Чисанның көз алдында мәңгілікке қалып қойды. Табытқа салынған ойыншыққа да көңілі толмады. Сабы жоқ қылыш, дөңгелегі түсіп қалған пойыз. Тұңғышы шетінеген соң ерлі зайыптының алдынан жарылқағандай бол, Сакурай мырзаның тіршілігі бірден түзелді. Ирияма Шуогун аталған үлкен биржа ойыншысы Сакурай мырзаның еңсесі түскенін көріп өзіне шақырды. Сөйтіп, елігіндегі 100 гоку астықты сыйға тартты. Биржа ойыншылары арасында бір-біріне көмектескенді ақшалай емес, дәнді дақылдай беретін. Бірақ Сакурай үшін бұл астықтың әр дәні тауықтың алтын жұмыртқасында еді. Жапон орыс соғысы алдында күріш бағасы күрт көтеріліп, 13 йен, 50 дзенидің күріші 2 ай ішінде 21 йен, 50 дзениге жетті. 1 гокуден 8 йен, 100 гокуден 800 йен пайда түседі. Бұл ақша Сакурай тұрмысының негізі болды. Бұдан кейін ісі кедергісіз жүріп отырды. Жапон орыс соғысы бітер шақта 100 мың йенге жуық қаржысы бар ауқатты биржа ойыншысына айналды. «Тұңғышымыз тірі болғанда ғой». Ума Чисан тұрмыстары жақсарған сайын Сакурай мырзаға жиі-жиі өкінішін білдіріп жүрді. Осы кезде екінші бала Йошуа туылды. Таныс тамырлары көбеген Сакурай мырзаның үйіне үлбірек шайы мен крепдешеннен тігілген үбігүй топ-тобымен келіп жатты. Ума Чисан киімдерді шығарып көрген сәтте өксіп-өксіп жылап жіберді. Санба және көмекші медбекелер себебін қанша сұраса да айтпады. Ума Чисан үлбірек шайы мен крепдешен үбігүйді көргенде шетінеген сәбиінің балға таңбаланған бояуы оңған кимоносы есіне түскенді. Ума Чисан бұл жолғы сәбиін де сүтке жарытпады. Бірақ емізуші әйел табылды. Ума Чисан емізуші әйелдің құшағында пысылдап ұйықтап жатқан нәрестені көрген сайын көзіне жас тұнады.
қою түнді шырқыраған баланы жұбатып жатып, әлсіз отқа сиырдың сүтін жылтып берген кезі көз алдына елестей. Е, сен бақытты баласың. Осылай деп, Йошуаның бетінен өбет. Бірақ Ума Чистанның жүрегі тұңғышың неткен бақытсыз еді, деп тұр. Йошуа туған соң, екі ай өткенде Сакурай мырза әйеліне былай деді. Біздің саудамыз қашан тоқтайтынын білмеймін. Сол кезде балаға тауқымет шектіргеніміз болмас. Йошуаның атына 5000 иен көлемінде ақша салып қояйық. Қандай жағдай болса да қол тигізбейік. Сакурай мырзаның көкірегінде масса тараудың шетінегені күйік болып қалған. Әрине, Ума Чисан күйеуінің қамқорлығына қуанды. Алайда әйелдің кішкентай тілегі бар еді. Дұрыс қой, бірақ соны екіге бөліп, жартысын масса тараудың атына салсақ қайтеді. Масса тараудың атына? Неге? Сакурай мырза таң қалды. Тұңғышымыз жоқшылықтың кесірінен шетінеді ғой. Ең болмаса, сол күнімізден арылу үшін атына ақша салайық. Осылай деп, Ума Чисан төмен қарады. Сакурай мырза ештең айтпады. Келесі күні Ума Чисанға берген банктің екі мерзімді депозит құжатының бір данасына Сакурай маса тарау деп жазылды. Кішкентай Йошуа тентектік жасаса, Ума Чисан дереу былай дейді. Тентек болуға болмайды. Ағаң анасының айтқанын тыңдайтын еді ғой. Баласына екі сөзінің бірінде ағасын айтып ұрсады. Йошуаның інісі Каужирау да келді дүниеге. Каужирау да сүйкімді. Бірақ Ума Чисанға маса тараумен салыстырғанда бұның да болмысы төмендеу, тұңғышы сияқты ақылды емес. Йошуа беске, алтыға келгенде Ума Чисанның жүрегіндегі маса тарау да беске, алтыға толды. Бірде Йошуа Суитен Гусаманың ғұрыптық мерекесінде досымен сыртқа шығып, үйге түнде оралды. Ума Чисан баласына әдеттегіден де қатты ұрысқан соң мынаны қосты. Масағың болса, сыртқа жалғыз кетпейтін. Анасын бірде бір рет әлекке салған емес. Йошуа бастауыш мектепке барғанда ана жүрегіндегі маса тарау да бастауыш мектеп табалдырғынан аттады. Масағың қандай ақылды еді? Сенде ағыңнан кем түспей оқысаң. Момақан Йошуа жарайды, бас изей берді. Мас ағасынан қалыспау үшін оқуға бар ниетін аударды. Бұл көзді үлкен қыз Йошуко 3 жасқа келген. Мазасыз сәби әбігерге салғанда анасы ауыз үйренген әдетпен ұрса бастайды. Шетінеген мас ағаң еркек бала болған мен. Сенен көрі тәртіптеді. Анасы не айтса да тыңдайтын. Мас ағасы осылайша ол үшінді, қыз үшінді тірі адамдай болып, кілең жақсы істердің үлгісіне айналды. Мас ағасы балалардың ішінде анасының ең сүйіктісі, ең ақылдысы, ең жақсы оқитыны. Балалар мас ағасынан қалмас үшін үздік оқуға барынша тырысты. Йошуа бастауыш сыныптың үшінші сыныбына көшкен көз. Бірде оған әке шешемнің сүйіктісі масағым қашан шетінеді екен деген ой келді. Апа, масағым қашан шетінеді бет? Деп Йошуконың шашын буып жатқан анасынан сұрады. Анасының өңі өзгеріп кетті. Әдеттен тыс қатқыл үнмен соны сұрамасаң да болатын еді ғой. Бала қоятын сұрақ емес, деп жауап берді. Дегенмен
Дегенмен, Йошо, анасының әсерімен мұңдасып, үнсіз қалды. Йошо, 5-ші сыныпта оқып жүргенде, ағасының 2, әлде 3 жасында шетінегенін түрлі-түрлі жағдайлардан білді. Бірақ ол шындықты ашып, анасының бүгінгі дейін айтқан алуан-алуан өтіріктерін әшкере қылуды ойламады. Ол анасының мас ағасына деген жүрек лүпілін түсінді. Және анасының тұңғыш ұлына деген ниетін, сүйіспеншілігін, құрметтеу керектігін ұқты. Сакурай мырзаның биржа ойыншысынан мықты бір маклер дүкенінің иесі атанып, Адзабудан үлкен үй сатып алып, байыған кезі. Кенжесі Гиса Бурау 15-ке толған. Енді балалардың ешқайсы анасынан «Маса ағаң» деген сөзді естімейдім болған. Маса тараудың өзін 10 жастан асырып, өсіру мүмкін болмады. Бірақ өспесі де ана жүрегінде ол тірі адам. Умачи-сан балалар өскен сайын Маса тарауды іштей жоқтай берді. Одан кейін туған ұл-қыздар қамсыз тұрмыста туып, баршылықта өскенін көргенде ауруханаға төленер ақша таппай, азап көріп шетінеген Маса тарауға қалай қайғырмасын. Көлемі 1000 цубаға жететін Адзабудағы үйге көшкенде Омачи-сан Маса тараудың суретін үлкейтіп, 20 джоулік қонақ бөлмедегі токанама тұсына іліп қойды. Балалардың әр қайсының атына салынған ақша жыл сайын өсті. Маса тараудың атындағы ақша да 30,000 йенге жетті. Омачи-сан бұдан бөлек газеттен жағдайы қиын балалар туралы мақала оқса, Маса тараудың атынан 20 йен, 50 йеннен ақша жіберіп тұрды. Ал газетке Сакурай Маса тарау деген есім шыққанда қатты қуанды. Омачи-сан Маса ағаң деп айтуды тоқтатса да, балалары қажет кезінде Масағасын ауызға алатын шығарды. Апа, Масағамның шетінеген күніне зиратқа бармаймыз ба? Е, барайық, өткен айда бармадық қой. Сосын қайтарда Такаши Маяға соғып Хаори көрмейміз бе? Қашанда жайдары Йошико анасынан бірдеңе қалағанда міндетті түрді Масағасын алға тартатын. Және мұнысы нәтижелі де болатын. Осылайша 20 жыл бұрын шетінеген Маса тарау бұл отбасында қашанда беделді адам. Омачи-санның махаббаты Маса тарауды тірілерше өмір сүргізді. Бірақ сол Омачи-сан биылғы жылдың қыркүйегінде бүйрегі ауырып, 4-5 күн төсек тартып жатты да кенеттен жүріп кетті. Ақырғы сағаты еді. Киотадағы ұлы Каудзурау жедел хабарды ести сала оралғанда анасының әлі есі бартын. Апа, Каудзурау келді ғой. Йошо, құлағының түбінде осылай дегенде көруден қалған ана көзін ашып баласына жүзін бұрды. Күлімсіреген сыңайлы. Бірақ қайтадан есінен танып қалды. Каудзурау, келді ме? Сәлгідірістен соң кенет тілге келіп қайта сұрады. Апа, мен Каудзураумын ғой. Жаңа келдім. Апа, жастығыңның түбінде отырмын ғой. Каудзурау егіле жылады. Сонда наса, Маса тарау, келді ме? Деп сұрады. Йошио мен Каудзурау бір-біріне қарап, өксіп қоя берді. Йошио анасының жастығының түбінде жақындап, құлағына аузын тақап айғайлады. Масағамда бар.
Бәрін жиналдың ба? Бәріміз жиналдық. Ума Чисан көңілі жайланғандай, басын шұлғыды да мәңгілік ұйқыға кетті.